Қытайдың оңтүстік батысындағы Юньнань провинциясында гүлді айналым атты дәстүрлі би фестивалі өтті. Түрлі ою өрнектермен безендірілген киімдер киген өнерпаздар айдахар биін керемет орындап шықты. Алайда мұндай шараға жергілікті жастардың қызығушылығы жылдан жылға кеміп барады. Сондықтан үкімет ежелгі мәдениетті қайта жаңғыртуды қолға алып отыр. Алдағы жылдары дәстүрлі билерді дәріптеуге қомақты сома да бөлінеді. Жалпы биыл ауыл мәдениетін дамытуға 50 мың доллар қарастырылған. Енді елді мекендерге жаңа спорттық кешендер, алаңдар, концерт залдарын салу да көзделіп отыр.